Биыл қаламызда көгалдандыру жұмыстары сәуірдің 30-ында басталды. Аталмыш шараға деп, жергілікті бюджеттен 167 миллион теңге бөлінген. Осылайша 10 мың шаршы метр жерге гүлдер отырғызылмақ. Қаланың көркін келтіретін әсем гүлдерді егу жұмыстарын мердігер ұйым Аяулалақан қоғамдық бірлестігі қолға алған. Көбінесе біздің климатымызға жақын өсімдіктер, питония, тагетис гүлдерін егеміз. Сондай ақ биылғы жылы көпжылдық өсімдіктерді отырғызуға көштік. Себебі оларды жыл сайын отырғызып әуре болмаймыз, тек қана күтім қажет. Осылайша олар жыл сайын өздері гүлдеп шыға келеді. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімінің өкілі тиісті жұмыстардың жоспарланып кестеге сай атқарылып жатқандығын айтады. Және биылғы жылдың жаңашылдықтарымен де бөлісті. Биылғы жылы Мәшкір Жүсіп көшесінің кіре берісі мен Екібастұздың 50 жылдығы көшесі бойындағы жарық тіректеріне металдан гүл композициялары бар құмыраларды үлі жұмыстары жоспарланған. Сондай-ақ біз гүл аркасы тәрізді металл құрылымдарына тапсырыс бердік. Бұны да ашық жасыл желек алаңдарына орналастырдық. Сондай-ақ жыл сайынғы дәстүрі бойынша қаланың орталық алаңдары мен скверлерін абаттандыруға ерекше назар аударылады. Гүлзарлардың негізгі бөлігі Мәшкір Жүсіп, Астана, Әуезов, Кеншілер, Бауыржан Момышұлы, энергетиктер, Беркенбаев, Абай көшелері бойында орналастырылмақ.